Ақтөбенің халықаралық әуежайы қаладан 30 шақырым жерге көшіріледі. Мамандар қазір шаһардың бас жоспарына түзетулер енгізіп жатыр. Бұл жоспар іске асса, әуе кемелерін қабылдайтын ұшып-қону алаңы Алға ауданының Нұрбұлақ және Ақсазды ауылдарының маңында болады. Әуежайды қаладан қашыққа салу 6 жыл бұрын бекітілген бас жоспарда болған. Алайда қаражат тапшылығынан құрылыс кейінге шегерілген. Жалпы билік өкілдері әуежайды көшіру уақыт талабы дейді. Себебі қазіргі тұрған жеріне бау-бақша ұжымдары жақын орналасқан. Әуе ұшу айлағынан қауіпсіз 3 километр жерде ешқандай құрылыс нысаны жалпы ешнәрсе болмау керек. Көшіреміз, бірақ оны по-этапный, профильный мамандар бар ғой, солар өздері қарап отыр. Технический, экономический обоснование деген, соны жасап отыр бірінші жерде. Соны не істегеннен кейін уже белгілі болады. Қанша суммаға шығады,